Естеріңізде болса, Таңшолпан бағдарламасы Қытайдағы қандастарымыздың өмірі, тұрмысы, мәдениеті туралы біраз бейне көріністер әзірлеген болатын. Бұл Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институтымен бірлесіп жасалған жобалар еді. Жаз айында сапарға барған ғалымдар біраз дүниені таспаға басыпты. Солардың бірі Дөрбілжің аймағындағы ақындар айтысы. Ол жақта айтыс өткізудің өзіндік ерекшеліктері бар екен. Тіпті бір-біріне жеңіс бермеген ақындар апталап, айлап жатып айтысатын көрінеді. Өткен мәдени істің барысымен, айтыстың ереже шартымен тілшіміз толығырақ таныстыратын болады. Қытай Халық Республикасына зерттеу жұмыстарымен барған Мұхтар Әуезов атындағы әдебиет және өнер институты ғалымдары ондағы қандастарымыздың айтыс өнеріне қатысты да біраз мағлұматтар алып қайтты. Дөрбілжіндегі әкімшілік ғимаратының алдындағы алаңға жиналған халық аудан көлемінде бір ай бойы өтетін ақындар айтысын тамашалайды. Кейінгі жылдары айтыстың ережесі өзгертілген. Бұрын бір-екі күнге созылатын іс-шара кейін тұтас бір айға жалғасатын болыпты. Басты себеп уақытқа байланысты ақындардың мүмкіндігін шектемеу. Жыр бәйгесі көрермендердің жиналуына орайластырылып, аптаның бейсенбі, сенбі, жексенбі күндері кешкі уақытқа белгіленген. Құданың бізге бергені екі ақ сиыр, сондеді қалған сиыр қайда кеткені. Майданда дұрыс әнді төтек еткен, қалықты ақын едіп көсем еткен. Әр күні бір ғана жоба айтысып, қарым қабілетін толық көрсете алады. Қазақ ғалымдарының сапары көрікті Еміл атты Дөрбілжін аудандық екінші ақындар айтысының үшінші кезеңіне сәйкес келіпті. Жергілікті ақындар Мәуен Жүнісбекұлы мен Амангүл Талапқызының сайысында Мәуен басымдық танытты. Ақындарға баға беруде оңтайлы шешімін тапқан. Қазылар алқасының бағасымен қоса көрермендер арасынан іріктелген тәуелсіз сарапшылар тобының шешімі де есепке алынады. Жебесін жас бала да санамай ма? Құрбыларды қоқылсаң ұғыттың мен, шағатын жас баланы шама қайда. Алаң ортасына арнайы жасалған сахна, айналадағы гүлзарлар, қатар қойылған жайлы орындықтар, жарық түсіру құралдары көрермендердің айтысты ықыласпен тамашалау үшін жасалған. Айтыс барысында ұлттық ән күй мен биге де кезек беріледі. Өнердесе өрік көп тұратын зағип жігіт Ерболат Нұрмұханұлы Мағауия Баймұхамедұлының «Сендермен кеңес құрайын» термесін орындаса, ерлі-зайыпты Төлеухан Қалиұлы мен Нұрыш Қоянбайқызы көрерменге беймәлім түйе биін орындап, көпшілікті бір серпілтіп тастады.